Елестетіп көріңіз. Елдің қақ ортасынан көзге көрінбейтін сызық өтіп, оны сарбаздар күзетіп тұр. Бірақ бұл Корея емес. Онда Мальдивтен кем түспейтін мөлдір жағажайлар бар. Алайда ол жер Мальдивтен тым алыс. Онда грек мифологиясының ізі жатыр. Афродита дәл осы жерде дүниеге келген. Бірақ бұл Грекия емес. Әрі мұнда мысықтардың саны баяғыда-ақ тұрғындардан асып кеткен. Қош келдіңіздер. Бұл Кипр. Жер шарындағы ең көркем, әрі бір мезетте ең күрделі аралдардың бірі. Мұнда көне дәуір құдайлары заманауи даулармен қатар өмір сүреді. Бір жағында гректер, екінші жағында түріктер. Албо Рубдокаро осыдан 50 жыл бұрын басталған тепе-теңдікті сақтап қалуға тырысуда. Бүгін әлемнің әсем мекендері айдарында біз тарихқа, геосаяси шиеленістерге, қоқиғаздарға, грильде пісірілген ірімшікке және Рим құрылмай тұрбақ құйылған шарапқа толы осы аралды бірге аралаймыз. Кипр. Жерорта теңізіндегі шағын ғана нүкте сияқты көрінуі мүмкін, бірақ бұл талай ірі мемлекет иемденгісі келген ерекше нүктелердің бірі. Арал Еуропа, Азия және таяу шығыс түйіскен тұста орналасқан. Картаға қарасаңыз, Кипр Түркияның дәл астында, Ливан мен Сирияға жақын, ал оңтүстігінде Мысыр. Оның ежелгі сауда жолдарының торабында тұрған бұл стратегиялық орны ақ, неге тарих бойы талай жұрт осы жер үшін күрескенін айғақтайды. Жерорта теңізіндегі көлемі жағынан Сицилия мен Сардиниядан кейінгі үшінші арал болғанымен, Кипр аумағы аса үлкен емес. Жалпы ауданы небәрі 9000 шаршы шақырымнан сәл асады. Бірақ көлеміне қарамай, бұл аралда бәрі бар. Жағалауында көгілдір теңіз, аппақ құм, мөлдір су, тура саяхат жарнамасынан алынғандай. Ал ішкі бөлігіне қарай бет алсаңыз, табиғат мүлде өзгеріп шыға келеді. Мұнда биіктігі 2000 метрге жуық Тродос таулары бар. Қыста бұл шыңдарға қар қалың түсіп, шағын тау шаңғысы базалары жұмыс істейді, ал жазда олар жағалаудағы аттап ыстықтан қашқан жандарға пана болады. Ыстық дегеннен Кипрдің климаты күнсүйер қауымға нағыз жұмақ деуге болады. Орта есеппен арал жылына 300 күннен астам ашық аспанға қуанады. Негізінен қыста 2 айдай ғана жауын шашын болады. Қалған уақытта шілденің тамыздың өзінде 30 градустан асатын ыстық, көк аспан мен жарқыраған күн. Қыста ауа райы жұмсақ. Көп қалада 10 градустан төмен сирек түседі. Географиялық келбетті толықтырып тұрған тағы бір керемет. Ларнакадағы тұзды көлдер. Мыңдаған қоқиқ қаз қонып, қызғылт түске бояған сәтте бұл мекен нағыз ашық қаттағыдай ғажайып көрініске айналады. Кипр тарихы бұл аралды иемденгісі келген жұрттың бітпес шеруі десе болады. Ежелгі дәуірден бері гректер, мысырлықтар, римдіктер, византиялықтар, тіпті кресшілер де келіп кеткен. Бірақ жағдай тіпті күрделене түсті. 16 ғасырда Осман империясы аралды жаулап алып, 300 жылдан астам уақыт биледі. 19 ғасырдың соңына қарай сахнаға Англия шықты. 1878 жылы британдықтар Кипрді бақылауына алып, 1925 жылдан бастап ресми колонияға айналдырды. Бұл жағдай 1960 жылдардың басына дейін жалғасты. Ақыры Кипр тәуелсіздік алып, Кипр республикасы болып жарияланды. Алайда тәуелсіздік автоматты түрде бейбітшілік әкелген жоқ. Бастапқыдан ақ аралда екі қауым арасында шиеленіс болды. Көпшілікті құрайтын гректер Кипрді Грекиямен қосуды армандаса, азшылықтағы түріктер өз автономиясын сақтап қалғысы келді. Бұл саяси тартыс көп замай асқына бастады. 1974 жылы жардай шегіне жетті. Сол кездегі Грекияда билік еткен әскери хунтаның қолдауымен грек ұлтшылдары аралда төңкеріс жасап, Кипрді Грекияға қосуға тырысты.
Бұл ой Түркияға мүлде ұнамады. Нәтижесінде Түркия Атилла операциясы деп аталған әскери әрекет аясында Кипрдің солтүстігіне басып кірді. Бар жоғы бірнеше күнде түрк әскерлері аралдың солтүстігіндегі аумақтың шамамен 1/3 басып алды. Сол сәттен бастап Кипр іс жүзінде екіге бөлінді. Мыңдаған гректер солтүстіктен қуылды, ал мыңдаған түріктер оңтүстікті тастап шықты. Осы дүрбелеңнің ортасында Астана Никосияда қақ бөлінді. Бүгінгі күнге дейін әлемде екі үкімет билеп отырған жалғыз бөлінген Астана ретінде сақталып отыр. Сол кезден бастап Кипрді бір шетінен екінші шетіне дейін кесіп өтетін көзге көрінбейтін сызық пайда болды. Ресми атауы жасыл сызық. Шын мәнінде бұл 1964 жылдан бері Біріккен ұлттар ұйымы сарбаздары бақылайтын буферлік аймақ ретінде қызмет етеді. Астананың кейбір тұстарында ол тікенек сымдармен қоршалып, күзет мұнаралары мен бақылау бекеттері арқылы анық көрінеді. Аралдың басқа бөліктерінде бұл бөліну негізінен әкімшілік сипатта болғанымен, жергілікті тұрғындардың күнделікті өмірінде ол нақты шекара болып қала береді. Бүгінде аралдың оңтүстігі халықаралық деңгейде танылған Еуропалық одаққа мүше Кипр Республикасы, ал солтүстігі тек Түркия мойындайтын Солтүстік Кипр Түрік Республикасы аталды. Шиеленіс әлі жалғасуда. Келіссөздер кейде алға жылжып, кейде тығырыққа тіреліп келеді. Түркияның басып кіруінен бері өткен жарты ғасырда картада Кипр тұтас көрінгенімен, шын мәнінде бұл арал әлде екі халық. Грек мифологиясы бойынша дәл осы жерде махаббаттың, сұлулық пен құнарлықтың құдайы Афродита дүниеге келген. Бірақ бұл әңгімені түсіну үшін грек мифологиясының бастауына көз жүгірту керек. Олимп құдайлары Зевс, Посейдон мен Гераға дейінгі заманда алғашқы құдайлар деп аталатын тәңірлер болған. Олардың ішінде Уран аспан тәңірі, ал Гея жерді бейнелеген құдай саналған. Олар ғаламның алғашқы ұлы жаратушы атаналары болды. Алайда бұл құдайлар әулетінде бәрі біркелкі, тыныш, бейбіт болған жоқ. Грек мифологиясына тән отбасылық даулардың бірі ретінде Уран өз ұлы Кронос тарапынан тақтан тайдырылды. Кронос әкесіне шабуыл жасап, оның генесінің бөліктерін теңізге лақтырды. Аңыз бойынша теңіз көбімен Уранның бөлшектері тоғысқан сәтте Афродита дүниеге келді. Теңіз толқындары оны Кипр жағалауына алып шықты. Дәлірек айтқанда, бүгінгі күнге дейін сақталған Афродита жартасы немесе Петрату Ромео деп аталатын тасты түзіліске жеткізді. Бұл жер әлі де бар және аралдағы ең танымал туристік орындардың бірі саналады. Көптеген адамдар тіпті бүгінгі күнге дейін осы жартастың айналасында жүзу, махаббат пен жастық шақта бақыт әкеледі деп сенеді. Оның рас өтірігі әркімнің өзіне байланысты, бірақ көріністің ашық хатқа лайыр екені сөзсіз. Кипр тарихы қақтығыстарға толы. Бірақ аралдың табиғи сұлулығына ғашық болмай қалу қиын. Сіз теңізді ұнатасыз ба? Әлде тауды ма? Бәріне арналған орын бар. Алдымен аралдың оңтүстік батысындағы Пафос қаласын айтайық. Бұл қала әлемге Афродитаның туған жер ретінде белгілі. Бірақ оның қадір қасиеті мұнымен шектелмейді. Бүкіл Пафос ашық аспан астындағы музей іспетті ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енген. Мұнда серуендеген кез келген адам Рим дәуірінің таңғажайып мұраларына тап болады. Көне виллалардың мифологиялық көріністер бейнеленген керемет мозаикалары тамаша сақталған. Сондай-ақ ашық аспан астындағы көне театр, Адион және тікелей тасты жартастан ойылған парчалар қабірлер бар. Бұл тарих әр бұрышынан сезілетін ерекше орын. Ал егер теңізден ләззат алғыңыз келсе, Кипр жерорта теңізіндегі ең көрікті жағажайларды ұсынады.
Ел жылына 300 күн ашық күндермен және көгілдірлігі көз тойдыратын мөлдір сулар арқылы әйгілі. Аралдың шығысындағы Айянапа мен Пратарас аймақтары ең танымал жағажайларды шоғырландырған. Ашық құмды жағалаулар, тынық теңіз, Фиктри Бей Пратараста туристердің сүйікті орындарының бірі және атақ даңқына лайық. Алайда Кипр аралы тек кеңізден ғана тұр деп ойлайтындарды да таңғалдырады. Аралдың ішкі бөлігіне қарай орналасқан Тродос таулары табиғатты мүлде өзгертіп жібереді. Ең қызығы, осындай шағын аумақта бірнеше сағаттық жол жүрсеңіз-ақ, қарлы тауларды, көлде қонып тұрған қоқиқаздарды, мөлдір жағажайларды көріп, солымен қатар аралды бөліп тұрған грек пен түрік мәдениеттерінің ұқсастығы мен айырмашылығына қаныға аласыз. Кипр көптеген ерекшеліктерді шағын кеңістікке сыйдыра алған, бәлкім дәл осы қасиеті бұл жерді қайталанбас ететін шығар. Айтыңызшы, осы қызықтардың қайсысы сізді таңғалдырды? Екіге бөлінген Астана ма, жағажайда туған Афродита ма, әлде ерімейтін ірімшік пе? Төменде пікірді бөлсіңіз. Бейне ұнаса лайк басып, арнаға жазылыңыз және қоңырау белгісін қосыңыз. Келесі сапарда жер шары арнасы сізді жер шарындағы тағы бір ғажайып мекенге апарады. Кездескенше.